Шығарылымды жалғастырамыз. Жаңа оқу маусымы таяп қалды, ал бірқатар білім ұясының күрделі жөндеу жұмыстары кешеуілдеп тұр. Мәселен, облыс орталығында бірнеше мектеп межелі уақытта аяқталмау қаупі бар. Жұртшылық дабыл көтерген мәселеге парламент мәжілісінің депутаттары құлақ тұрып, жөндеу жұмыстарын көзбен көрді. Аманат партиясы фракциясының мүшелері Мархабат Жайымбетов пен Мұрат Ергешбаев Мерей мөлтек ауданындағы нөмірі 211-ші орта мектептің жай-күйімен танысты. Білім ұясының іргетасы 1989 жылы қаланған. Содан бері мектеп ғимаратына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмепті. Осы ескерліп жетекші партияның сайлауалды бағдарламасы аясында аталмыш нысанның кем-кетігін жетілдіруге биыл қаржы бөлінген. Алайда құрылыс жұмыстары сәл кешілуілдеп тұр. Жергілікті әкімдік мердігер мекемеге 25 тамызға дейін тапсыру талап қойды. Қазір білім ошағында жөндеу жұмыстарының 90% аяқталған. Айта кетейік, биыл Сыр өңірінде осындай көнерген 8 мектепті күрделі жөндеу жұмыстарына 3 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Мәжілісмендер облыс орталығындағы өзге де білім ұяларының жөндеу жұмыстарын бақылады. Қазір мына мектепті қарап отырмыз. Мердігердің уәдесі келісімшарт бойынша 25 тамызға бітіру болса, 30 күні бітіріп беремін деген ойдамыз. Бірақ әлде де мәселелердің бар екенін айттық. Адамдардың санын көбейту, 70 адам жұмыс істеп отыр, неге 100-ге дейін, 140-қа дейін көтеріп көтермеске деген осындай талап қойдық тезірек. Егер бітірмей қалған жағдайдың өзінде, мысалы, сондай мәселелер туып отырса, көрші мектептерге де жұмыс істетуге мектеп басшысымен екінші планның жоспардың болуын атап өттік дегендей.